Сәлем, достар! Арнада Тикет Онлайн және мен Ақерке осы аптаның жаңа фильмдермен бірге таныс болайық. Бүгіндікке алғашқы қазақстандық оттегі. Темір тордың ар жағында ауыр дертке шалдыққан қара қылмыс әлемінің өкілі Ғабит туралы драмалық фильм. Оның өкпесі енді өздігінен демала алмайды, және ол үнемі оттегі резервуарына тәуелді болуға мәжбүр. Ол емделуге ауыстырылған емхана дәрігерлері оған көмектесу тым кеш болуы мүмкін дейді. Әлсіз қалмауға бел болған Ғабит емханадан қашып, өмірінің қалған сәттерін еркіндікте өткізуге, шынайы мән мен соңғы пана іздеуге ұмтылады. Надо будет өлтіріп, енді өлер алдында періште болған тұру ғой. Сен не? Құдайды алдайын дедің ба? Қалай сіз бүгін бір ойлып, бір тұрдыңыз ғой? Мынау сіздің туған күніңізде жауып жатқаны ғой? Тізімдегі келесі бізде драма, криминал, экшн жанрлардағы след киллері. Чикаго полициясы бірнеше жыл бойы қаланы қорқынышта ұстаған сериялық қанішерді ұстай алмады. Бірақ бір күні ол күтпеген жерден жоғалып кетті. Барлығы қатыгез қылмыскер туралы ұмытып кетеді. Оның ісін зерттеген детективтен басқасының бәрі. 5 жылдан кейін Шотландияда ұқсас кісі өлтіру орын ала бастады. Детектив ақыры қылмыскерді ұстап алып, сүйіктісінің өлімі үшін кек алу үшін әлемнің екінші жағына шығу керек. Убил 4 невинных людей! Ты чуть было все не сорвал. Да мы же только начали! У всех своя вера, так ведь? Келесі бізде қазақстандық комедия «Біздің жігіттер Афган». Есірткінің көп мөлшері Қазақстанға Ауғанстаннан келуде. Мұны тоқтату үшін арнайы топ құрылуы керек. Министрлік Ауғанстандағы соғысқа қатысқан және елді жақсы білетін барлаушы Оразды және оның екі досын жіберуге шешім қабылдайды. Үш ардагерге қарттарды жек көретін жас барлаушы қосылады. Олар екі ұрпақ арасындағы қақтығысқа қарамастан есірткі мәселесін шешуі керек. Айтпақшы, достар, осы фильмге біз Лиза екеуміз барып келген болатынбыз. Ол видеоны біздің парақшада көрулеріңізге болады. Афганистан, Пакистан, Сирия, бітпейтін шытырман. Зря ты пришел в мою страну. Тебе повезло, что ты остался жить на войне. На сегодня ты умрешь. Ендігі кезекте паранормальное явление «Мост призраков» фильмы. Бір топ студенттер көпірдің жанындағы баспалдақта пайда болатын 13-ші саты және бір кездері суға батып кеткен қыздың елесі туралы жергілікті аңызды тексеруге шешім қабылдайды. Эксперимент сәтті өтті. Келесі күні кампустың әртүрлі жерлерінен 5 мәйіт табылды. Тура 4 жылдан кейін журналистер репортаж жасап, сол жан түршігерлік оқиғаға қатысты өз тергеулерін жүргізе бастайды. Когда она оказалась на 13-й ступени, нечто потустороннее утащило ее. 13. Не разгадаешь тайну призрака. Келесі кезекте «Отважный Бим» и «Пернатые колокольчики» мультфильмы. Үлкен мереке алдында қоңыраулар бір-бірмен сайысу үшін жиналады. Жеңімпаздарда ерекше маңызды миссия күтіп тұр. Көктемді оятатын сиқырлы эликсирді табу үшін ринге аттану. Бим мен оның достары жеңімпаз атанып, сиқырлы трофейді жеткізбес бұрын Аврора мен бұзақылар тобымен күреседі. Сходить! Поймать! Путь был нелег, как тернист. Но не стоит недооценивать нашего Бима. Вы готовы? Бим, в бой! Келесі бізде «Омен» первое знамение ужасы фильмы. Жас американдық әйел өзін шіркеуге қызмет етуге арнау үшін римге барады. Онда ол әлемге зұлымдықтың бейнесін әкелуге бағытталған қараңғылық пен қастандыққа тап болады. Нужно создать повод для страха. Они считают, она станет матерью. Матерью кого? Станьте свидетелями. Там метка дьявола. Рождение. Зла. Соңғы фильм «Манки Мэн». Мумбайдың қатыгез көшелері оны отбасынан кек алу үшін ештеңеге тоқтамайтын жауынгерге айналдырды. Бұдан былай оның өмірі екіге бөлінеді. Бетперде киген адамдар соңғы деміне дейін күресетін ақша үшін шайқастарға қатысу және элиталық түнгі клубта жұмыс істеу. Барған сайын құпия әлемге еніп, ол қылмыстық билік пен жемқор саясаткерлермен есеп айырысады және оның есімі «Манки Мэн». Должен стать больше, чем человеком. Он должен стать зверем.
осы видеоның соңына дейін көріп шыққандарыңыз үшін көп-көп рахмет. Әдеттегідей видеоға лайк басып, бізге жазылыңыздар. Келесі аптада кездескенше!